Қазір біз осы матамызға сурет салып үйренетін боламыз. Бұл менде орамалдың жан бөлігі. Сіздер футболка болсын, кез келген өнімге, кез келген өзіңіздің киіміңізге осы әдіспен суретті оп-оңай сала аласыздар. Мен жасап алғанды, трафарет жасап алуыңыз қажет бар болғаны. Трафаретті жасау мүлде қиын емес. Өзіңіз любой бетке суретін салып, сол арқылы қажетті бөліктерін, үлкен көлемді бөліктерін қию арқылы трафарет жасаңыз болады. Немесе дайын Pinterest-тан қажетті эскезіңізді шығарып алып, A4-ке компьютерден шығармас бұрын оның өлшемін өзіңіздің қалауынша үлкейтіп, кішірейтіп қиып алсаңыз болады. Сонда A4-ке шығарып, осылай трафарет етіп қиып аласыз. Және қолдана бересіз. Немесе өзіңіз суретке салып, я болмаса менің берген эскезімді қолдансаңыздар болады. Описаниеде ссылка табасыз. Енді көріп тұрғаныңыздай, трафареттің көмегімен оп-оңай бір түспен бояп аламыз. Бұл түс біздің основамыз болады. Яғни сіздің өніміңіз, зергерлік бұйымыңыз золотистый, яғни алтын түстес болса, менікінде серебристый емес, онда сізге основасына сұры түс, я болмаса сары түстен бояп алу керек болады. Қанықтау алтын түспен бояғаныңыз дұрысырақ болады. Бұл бізде астыңғы жағы көлеңке бөлімі болған жақсы. Менде қара түс ол көлеңкесі болады. Одан кейін осындай көріп тұрғаныңыздай матама түстес сұр түспен енді зергерлік бұйымның өрнектерін салып өтетін боламын. Сол кезде менің өрнегім анық көрініп тұрады. Яғни дәл осы түспен мен егер де матаның үстіне салатын болсам, ол еш көрінбес еді. Ал мен қара түспен бояп алғандықтан ол менде көлеңкенің рөлін ойнайды. Бұйымым көлеңкесімен өте әдемі шығыңқы болып көрінеді. Кез келген өнімді суретті салған кезде көлеңкесімен жарығын дұрыс салатын болсақ, салған бұйымымыз көлемді әдемі болып көрінеді. Неке көріп тұрғаныңызда жиек бойымен оп-оңай қайталап шығып жатырмын. Барлық салған өрнегімнің шетінің барлығын осылай қайталап шығамын. Кейін ортасына тастар салып, қалған жерін жай сызықтармен әшекелеп қоям. Яғни бұның барлығы бізде зергерлік бұйымда сұр түсті, яғни сері түсті болады ғой. Ал біз оның барлығын сері түспен бояп тастай алмаймыз. Оның кішкене шығыңқы жерін, ішіне кірттірған жерлерін, бүдірлігін барлығын келтіруіміз керек суретпен. Сондықтан да осылай сызықтар арқылы соның барлығын келтіреміз. Осырге мен тастарын салам. Көбіне көк пен қызыл түсті тастар көбіне қолданылады, иә. Қызыл моншақтар көбіне қарау тастары қолданылатын болған. Кезінде кимешек, кез келген зергерлік бұйымға қарау тастарын қолданған біздің қазақ ата-бабамыздар. Әшекелерде сол түстер көбірек қолданылады. Бируза тастар. Сондықтан да жиі осы түстерді қолданамыз. Көріп тұрғаныңыздай, просто боясаңыз плоский болып тұрады, неке көк күмбек болып тұр. Оған сәл осы темно-синийден де қосуға болады. Көлеңкесін беру керек, немесе жарықты беру керек. Үстіне жылт түсіріп, шетінен кішкене көлеңке түсіруге болады. Тіпті жылттың өзін түсірсеңіз, тастың үстінен кез келген жерінен бір ақ қосып, кішкене жарық түсіп тұрған жерін объемды қылып көрсетеді. Солай салған суретімізді әдемі етіп көрсете аламыз. Мінекі қызыл түспен қарау тастарды салып жатырмын. Оранжевый түспен де қолдансаңыздар болады. Кейін осы жерге бір-бірдің арасын қосуға шынжырлар саламыз. Шынжырды салу өте оңай. Бірінші сопақша саламыз кішкене дөңгелек немесе. Одан кейін тіке сызық саламыз. Мінекі мен соны салуға кірісіп жатырмын. Мінекі мұндай сызықша салған кезде ол жалған тұрған екеуінің ортасындағы көрсетіледі, жалған тұрған. Одан кейін мінекі круглый саламыз, иә, дөңгелек етіп. Осылай салып-салып шынжырды келтіре аламыз. Сізге барынша жіңішке кесточка керек болады. Қайта-қайта кішкене сулап отырып, қатты шылқытуға болмайды. Матаңызға тарап кетеді краскіңіз. Гуашпен бояп көрген болсаңыз, дәл гуашпен бояған сияқты саласыз. Еш қиындығы жоқ. Қағазға салдыңыз не, матаға салдыңыз не, еш айырмашылығы жоқ. Көбісі сұрайды, грунт қолдану керек пе деп. Ештеңені қолданудың қажеті жоқ.
негізі біз бұрын батик салатын кезде ортасына краска ағып кетпес үшін арнайы контур қолданатынбыз. Ал мына краскілерде акриловый ондай қажет емес. Сондықтан да грунт ештеңе жақпайда бояп, 24 сағаттан кейін, прям толық кепкеннен кейін жақсылап ыстық өтікпен өтіктеп алсаңыз, тіпті мен машинкаға салып жуған өзінде менде кетпейді краскілерім. Бірақ өте жұқа жағылған кезде және де трикотажыңыз қатты созылмалы болса, онда сәл өрнектері түсіп қалуы мүмкін. Өзімнің салған суреттерім тіпті джинсовкаға салдым. 3-4 жыл көлемінде болып, киіп машинкаға салып жусам да, ешқандай да зақым келген жоқ суреттерін. Сондықтан да сеніммен айта аламын, бұл бояуға ештеңке болмайды. Ары қарай дәл осы әдіспен шынжырларын саламыз. Шынжырларды қалай жалғағыңыз келеді? Егер де өзіңізге қиын болып жатса, айтқанымдай, Pinterest-тан не болмаса Google-дан зергерлік бұйымдардың фотосын ашып қойып, соған қарап салсаңыз болады. Еш қиындығы жоқ, карандашпен алдын ала салып алсаңыз болады. Осылай түп-түзе өтіп, араларын салып шығамыз. Мен бұл жерде салып жатырмын, көлеңке ретінде астын салып алам, одан кейін үстіне сұр түспен тағы да бастырып шығатын боламын. Жұмыстың барысы дәл осындай барлығы. Формасын, тастарын әдемілеп, жарығымен көлеңкесін жасақ болды, біздің суретіміз өте әдемі болып шығады. Осы ережелерді сақтансаңыз болғаны. Айтқанымдай көлеңке қалдыра отырып шетінен барлығын осылай жиегін бояп шығамыз. Орталарын толтыру үшін толықтай бояп тастамай осылай небрежно етіп бояп шықсаңыз болады. Ана көлеңкелері қалу керек. Әдетте зергерлік бұйымдардың шеткі жақтары толықтау болып келеді, шығыңқы болып келеді, ортаңғы жағы шұңқыр болып келеді. Соны біз суретпен осылай келтіреміз. Тастарын айналасына да шығыңқы етіп, тастар ортасына кіргізіледі ғой. Қондырылған кезде соның барлығын осылай білдірсек, біздің өніміміз, бұйымымыз осындай шығыңқы, әдемі, көлемді болып көрінеді. Сурет салғандағы да мақсатымыз сондай. Былай айтқанда, шынайы етіп салуға тырысамыз. Менің осы каналдағы тағы да кимешек сабағы бар, сол жерден сіздер алтын түстес етіп салынған суретті тапсаңыздар болады. Енді осы бұйымымыздың бір жақ жиегіне осылай тағы да жиек салып шығам. Неге? Себебі әдетте бізде көлеңке бір жағынан түседе, бір жағынан көлеңке түспейді, набыры білек түседі. Соның барлығын келтіреміз, жарық түскенін. Шынжырларынды анық етіп салам. Неке шынжырларының көлеңкесін салдым, енді өзін бастырып шығам керек. Алдымен шынжырды салыпты, кейін көлеңке салуға болады. Сол әдісті көрсетіп жатырмын қазір. Неке бірінші шынжырларды салып аламыз, одан кейін барып орталарын қосып шықтық міне. Ол арасы жалғанып тұрғандығын білдіреді. Одан кейін осылардың арасына көлеңке саламыз. Сонда бізде шынайылық пайда болады суретімізде. Дәл қазір түсініксіз болып тұрады. Цептің бар екендігі, ал егер де көлеңкемен, қара мен көлеңкесін салатын болсақ, шынайы цепке ұқсап тұрады, яғни шынжырға ұқсап тұрады. Суретімді толықтырып жатырмын қалауымша, сіздер де өздеріңіз әртүрлі етіп толықтырып қоссаңыздар болады. Енді тастардың үстіне айтқанымдай жарықты қойып жатырмын, ол блик ақ түспен қойсаңыз болады.
және шынжырларға бұттай кесточкамен, өте жұқа кесточкамен көлеңкелерін салып жатырмын. Мен шынайылықты осылай береміз. Кейбір суреттерді қарап көріңіз интернеттен. Байқайсыз көлеңке, блик, яғни жарық бұйымның үстіне қойылған солар шынайылық беріп тұрады. Оларсыз суретіңіз плоски болады. Неке әр шынжырдың көріп тұрғаныңызда бір жақ жағына, ішкі жағына бір жағына, және сыртқы жағына бір жағына ғана салып жатырмын. Яғни біздің жарықтың тек бір жақтан түсіп тұрғандығы, бір жағынан, бір ракустан қарап тұрғанда етіп саламыз. Неке біздің енді суретіміз шынжырға шынмен де ұқсады. Ары қарай осы әдістерді қолдану арқылы жұмысымызды толықтырып аяқтаймыз. Ең бастысы, өнімнің негізгі түсін, көлеңкесін, жарығын шығару. Және де суретіміз о бастан дұрыс салыну үшін, әрине эскизіміз өлшемдерінің дұрыстығы керек. Яғни біздің эскизіміздегі салып жатқан бұйымымыздың дұрыс өлшемін дұрыстап салуымыз керек. Сол кезде суретіміздің нәтижесі өте әдемі болады. Егер де сурет салу жағынан қиын болса, формаларын келтіре алмасаңыз, сонда дайын суретті алып, айтқанымдай А4 форматта шығарып алғаныңыз дұрыс. Шығарарда өлшемдерін дұрыстаңыз, кішірейтіп, үлкейтіп, қажетті жерін алып. Айтқанымдай Pinterest программасында көптеген сіздің іздеген суреттеріңізді таба аласыз. Эскиз де барлығы да бар. Сол жерден алып шығарып алсаңыз болады. Сурет салуға менің қолданған краскам Декола краскасы канцелярия дүкендерінде сатылады. Кез келген канцелярия дүкендерінен сұрасаңыз болады. Және де салып жатқан матам ХБ матасы, кәдімгі футболкаға қолданатын ХБ трикотаж. Мата таңдағанда кез келген матаға салсаңыз болады, бірақ та қатты созылмалы трикотажға салсаңыз, мата созылған жердегі краскілеріңіз аралары ашылып, жайлап-жайлап түсіп қалуы мүмкін. Сондықтан да қатты созылмалы трикотажды таңдамағаныңыз жөн. Неке біздің жұмысымыз өте әдемі болып келе жатыр. Көріп тұрғаныңыздай қалай бастадық, енді үстінен әшекей салғанда қандай өзгеріс болды. Көздің жауын алады. Фактура бересін осылай түрлі-түрлі әдістер қолдансаңыз болады. Жайлап-жайлап қолыңыз үйренген кезде өзіңіздің қолтаңбаңыз, өзіңіздің стиліңіз пайда болады. Әр түрлі әдемі жұмыстар күтемін. Жұмыстарыңызды салған кезде менің парақшамды белгілеуге ұмытпаңыз.